Ассалаумағалейкум барша қазақ елі. Мен бүгін әдеттегідей өзімнің азаматтық ісім бойынша біз Алматы қаласы әкімдігінің жер беруден бас тарту туралы іс-әрекеті бойынша сотқа берген болатынбыз. Алматы қаласы әкімдігі 2018 жылы мен қорғауымдағы азаматшаға осы мынау тұрған үйі, 2 бөлмелі времянка, осы үйді заңдастыруға рұқсат берген. Яғни 6 айдың ішінде осы жерге орналастыру жобасын дайындап алып келу туралы тапсырма берілген. Енді осы менің клиентім осы жерді заңдастыруға әрекет жасаған кезде бұрын осы жерге 2009 жылы Алматы қаласының әкімдігінің қаулысымен осы жер сатып алу туралы қаулы шығарылған екен. Бірақ ол адам сатып алмаған ол жерді. Ақшасы төленбеген, сондықтан бұл жерді әрі қарай заңдастырылмай қалып қойған ауада. Енді 2018 жылы Алматы қаласының жер комиссиясының жер беруге болады деген қаулысына сәйкес жерге орналастыру жобасын жасауға сол кезде тоқтап қалған, өйткені сол қаулы кедергі келтірген. Енді біз Алматы қаласының әкімдігіне осы қаулының күшін жой, себебі кезінде 2009 жылы шыққан қаулы ақшасы төленбегендіктен, ол енді ауада қалып қойғандықтан ол қаулының күшін жой деп біз сондай өтініш бергенбіз. Одан бөлек 2018-ден бері бүгінгі күні 4 жыл өтіп кеткендіктен жерді қайтадан беруге болады деген комиссияның шешімін жаңартып беруді сұрағанбыз. Алайда Алматы қаласының әкімдігінің жанында құрылған комиссия бұл жерді беруден бас тартты. Себебі бұл жердің жанында өзен өтіп жатыр дейді. Сонда ол 2009 жылы жерді жекеменшікке беруге болады деген шешім қабылдаған. 2018 жылы үйді заңдастыруға болады деп жаңағы 2 жылға беруге болады дегенде шешім қабылдайды. Ол кезде бұл каналды ешқандай кедергі келтірмейді. Неге қазіргі уақытта канал кедергі келтіріп отыр? Осы бойынша біз қазір каналдың ұзақтығын қараймыз. Мына жерден бастап мына каналға дейін. Мына жерде канал дейтін канал жоқ. Бұл кезінде болған шығар ертеректе, бірақ канал көріп тұрған жоқ. Бұл ана аяқта бір малдардың жайылып жүрген несін ғана болмаса, басқа канал ештеңе көріп тұрған жоқпын. Міне ашық жатқан жер. Бұның ішінен су келіп, мына менің қорғауымда адамның учаскесіне өту үшін мына жолды кешіп өту керек. Мына жол тұр, жолдан өтіп барып, ары қарай менің қорғауымда адамның жеріне өтіп кетеді деген ол миға қонбайтын әңгіме. Бірақ біздің Алматы қаласының әкімдігі білмеймін, енді әкесінің жері сияқты жер беруден бас тарта береді. Көп жағдайда олар өзінің кабинетінен шығып, мына жердің өтініш беріп отқан адамның жағдайын қарап тексеру деген әрекеттер жасамайды. Кабинетіне отырып алады да беруге болмайды деген бас тартумен ғана шектеле береді. Алматы қаласының әкімдігіне айтқым келеді, халыққа жер сұраған кезде өзінің құқығы бар ғой, Қазақстан азаматы 10 соттық жер алуға толығымен құқығы бар. Өзінің құқығын пайдаланып алайын десе, айналдырған бір 4 соттық жерді алайын десе, беруге енді сараңдық танытады. Мен қазір қарап отырмын, мына каналдан 35 метр алыста болу керек дейді. 35 метр емес, мына жер 100 метр алыстықта тұр. Яғни бұл кісіге жерді беруге ешқандай да кедергі келтіріп тұрған жоқ. Сондықтан қазіргі уақытта бұл істі енді Алматы қаласының мамандандырылған әкімшілік соты қарап жатыр. Қазір судьялардың барлығы осы жерге келеді, өздерінің көздерін жеткізеді. Мен ойлаймын, соттар өзінің әділ шешімін шығарып, Алматы қаласының әкімдігінің жерді беруден бас тарту туралы қаулысының күшін жойып, заңсыз деп таниды деп ойлаймын. Және де бұл кісілердің бұзылған құқығын қалпына келтіреді деп ойлаймын. Сонымен қатар мен тағы айта кететін жағдай, мына менің қорғауымдағы азаматшаның екі жағында да жалпы мына қатарында тұрған адамдардың барлығында үй салынған, ал үйлерінің барлығының құжаттары бар. Яғни Алматы қаласының әкімдігі осыларға барлығына құжаттар рәсімдеп береді. Соның арасында тұрған 4 соттығы бар менің қорғауымда азаматшаның жерін рәсімдеп беруден былай айтқанда бас тартып отыр. Қазір енді судьялар келсін, әрі қарай тағы жалғастыратын боламыз. Мағаннан кейін ақша төлемегеннен бір айға көшпелі сот отырысына барып келдік. Сотқа Алматы қаласының мамандандырылған әкімшілік сотының судьясы, жер қатынастар басқармасының өкілі, сонымен қатар Балқаш Алакөл басқармасының өкілдерінің қатысуымен көшпелі сот отырысы өткізілді. Даулы жердің басына бардық. Яғни сот ол өзінің көршілерінің, екі жағында көршілерінің жерлерін заңдастырып алғанын көрді. Үйдің ешқандай да бір бурылдай өзендеріне жақын орналаспағандығын көрді. Сондықтан енді алдағы уақытта сот өзінің әділ шешім шығарады деп ойлаймын.
соттың қандай шешім шығарса да алдағы уақытта жариялайтын боламыз.